киелі қазақ халқына Қасым ханның қасқа жолы, Есім ханның ескі жолы, Әз Тәукенің жеті жарғысы атты заңдар жинағы болғаны тарихтан белгілі. Соның жалғасындай болған 1995 жылы қабылданған ата заңымызға биыл 25 жыл толып отыр. Ел едік кеше тәуекел, даланың ғана заңына, тәукелер еткен тәуекел, алам боп елдің қамына. Айналып заңға көшелі, кенеді бүгін арнасы, Әз Тәуке жазған кешегі жеті жырғы жалғасы. Арайлы күнге жол аштың, аманат болып атадан, айбыны сенсің алаштың, арымдай асқақ атазан. Еліне арналатын тілек үшін, ей ұлы отанымның тілегісін, іргесіп туған елге тіреп тұрған қадырын ата заңын білемісің. Ешкім демін таға алмас елдігіме, дауасып жармаспайды белдігіме, бойында ата заңның өрлік тұр, даланың кеңдігінде, теңдігінде. Республикасының конституциясы Қазақстан Республикасының ата заңы. Ағымдағы конституция 1995 жылдың 30 тамыз күні қабылданып, 5 қыркүйек күні өз күшіне енді. Бұл тәуелсіз Қазақстанның екінші конституциясы, ал бірінші конституция 1993 жылдың 23 қаңтар күні қабылданды. Еліне арналатын тілегі үшін, ей ұлым, отанымның түлегісін, іргесін туған елдің тіреп тұрған, қадірін ата заңның білемісің. Ешкімде мін тағалмас елдігіме, дауласып жармаспайды белдігіме. Бойында ата заңның өрлік тұр, даламның кеңдігі де, теңдігі де. Бағынған өз заңына жұмыр қалам, сондықтан күннен жерім суынбаған. Қоғамның сан саласын реттейтін әрбір заң ата заңы туындаған. Ата заң бұл бағалы барша халық қолдаған, осы заң табады әділетті жолда адам. Енді кейбір антұрған жүргізбейді өкімін, ата заңда жазылған сенің барлық құқығын. Бұл заңымыз ғажабақ, әр бір бетін ашып көр, енді нағыз азамат болам десен жол ашық. Конституция – основной закон, волю народа выражает он. Самый главный документ – воспевать настал момент. Быть патриотом всем желаю, своей могущественной державы. Не нарушались, что права ни у тебя, ни у меня. С Днем Конституции, друзья! Ата заңым жасасын, берекенің үлкені, берекенің ұлысы. Ата заңым қорғаным, құқығымның тынысы. Ата жолын ұстанып, заңды сыйла тынышы. Бостандықты қаласаң, заңмен жүру дұрысы. Құқығымның кепілі, ата заңым жасасын. Заң ба жерде сұрау бар, белден қалай басасын. Заңмен жүріп, заңмен тұр, сыйла заңның атасын. Ата заңым қамқоршым, конституциям жасасын. Өмірден әділдікпен бақ табатын, құқығын қорғалды деп жаттанатын. Өзіңдей жас өркендер келе түсіп, бұл біздің ата заң деп мақтанатын. Өркендеп өз қолына алған ісі, биікке қазағымның самға құсы, халық болып қадір тұтып қастерлеген ата заң азат елдің арнамызы. Нұр шашқан жас ұрпақтың ұғымына, тікелей әсер еткен ғұмырына, айналды ата заңын мызғымайтын тәуелсіз мемлекеттің тұғырына. Әр бабы, әр тармағы жойылмайды, шектеуде және тегін қойылмайды. Келісім шарт жасасқан әрбір шетел қазақтың ата заңын мойындайды. Ешкімде мін тағалмас елдігіме, дауласып жармаспайды белдігіме. Бойында ата заңы өрліп тұр, жерімнің кеңдігі де, теңдігі де. Ең бірінші бақытым халқым менің, соған берер ойымның алтын кенін. Ол бар болса мен бармын, қор болмаймын, қымбатырақ алтыннан нарқым менің. Ал екінші бақытым тілім менің, тас жүректі тіліммен тілім дедім. Кейде дүниеден төңілсем де, қасиетті тіліммен төңілмедім. Бақытым бар үшінші отан деген. Құдай деген кім десе отан дерем. Оты сөнген жалғанда жан барсың ба,
ойланбай-ақ келдағы отал менен. Еліне арналатын тілегішін, ей ұлым, отанымның түлегісін, іргесін туған елдің тіреп тұрған, қадірін ата заңның білемісін, ешкімден мін тағалмас елдігіме, дауласып жармаспайды белдігіме, бойында ата заңның өріліп тұр, даламның кендігі де, тендігі де. Бағынған өз заңына жұмыр қалам, сондықтан күннен жерім суым баған. Қоғамның сан саласын реттейтін әрбір заң ата заңнан туындаған. Әр бабы, әр тармағы жойылмайды, шектеуде және тегін қойылмайды. Келісім шартсыз қан барлық шетел қазақтың ата заңын мойындайды. Өмірде әділдікпен бақ табатын, құқығым қорғалды деп шаттанатын, өзіңдей жас өркендер келеді өсіп, бұл біздің ата заң деп мақтанатын. Өркенде өз қолына алған ісі, биікке қазағымның самғақысы. Халық боп қадір тұтып қастерлеген ата заң азат елдің арнамысы. Ата заң бұл бағалы, барша халық қолдады. Осы заңнан табады әділетті жолды адам. Енді кейбір ант тұрған жүргізбейді үкімін. Ата заңда қамтылған сенің барлық құқығын. Бұл заңымыз ғажап ақ, әрбір бетін көр ашып. Енді нағыз азамат болам десен жол ашық. Ешкімде мін тағалмас елдігіме, дауласып жармаспайды белдігіме, бойында ата заңның өріліп тұр, даламның кеңдігі де, теңдігі де. Бағынған өз заңына жұмыр қалам, сондықтан күннен жерім суынбаған. Қоғамның сан саласын реттейтін әрбір заң ата заңнан туындаған. Бастайтын болашаққа бақ кемені, осы жол халықтың да нақ сенері. Халқыма адамын деп ата заңға елбасы қолын қойып ант береді. Нұр шашқан жас ұрпақтың ұғымына тікелей өсер еткен ғұмырына айналды ата заңым, мызғымайтын тәуелсіз мемлекеттің тұғырына. Әр бабы, әр тармағы жойылмайды, шектеуде және тегін қойылмайды. Келісім шарт жасаған барлық шет ел қазақтың ата заңын мойындайды. Мерекенің үлкені, мерекенің ұлысы, ата заңым, қорғаным, құқығымның тынысы. Ата жолын ұстанып, заңды сыйла тынышы, бостандықты қаласаң, заңмен жүру дұрысы. Құқығымның кепілі, ата заңым жасасын, заң бар жерде сұрау бар. Белден қалай асасың, заңмен жүріп, заңмен тұр, сыйла заңның атасы. Қарсы тұрып қашауына қатпаған, ешбіріне аружданын татпаған, бағы тайып бұдандықта жүрсе де, дархан пейіл жомарттығын сақтаған. Мен қазақ болып туғаныма мақтанам. Бір ғасырда мың жығылып, мың тұрған, желтоқсанда қанатынан қырқылған, бірақ талмай азаттыққа ұмтылған. Абай, Мұхтар, Қаныштарда айыл туған, мен қазақпын деп әлемге мақтанам. Желбіреген аспан үсті байрағы, батыр елмін барысынды айбары. Мен қазақпын деп әлемге мақтанам, ынтымағы, бұзылмаған қаймағы. Еліне арналатын тілекшін, ей ұлым, отанымның тілексін, іргесін туған елдің тіреп тұрған, қадірін ата заңны білемісің. Ешкімде мін тағалмас елдігіме, дауласып жармаспайды белдігіме. Бойында ата заңның өріліп тұр, даламның тендігі де, кендігі де. Бағынған өз заңына жұмыр қалам, сондықтан күнне жерім суынбаған. Қоғамның сан саласын реттейтін әрбір заң ата заңнан туындаған. Бастайтын болашаққа бақ кемені, осы жол халықтың да нақ сенері. Халқыма адалмын деп ата заңға елбасым қолын қойып ант береді. Азат елдің ар намысы ата заң. Еліне арналатын тілегішін, ей ұлым, отанымның тілегісін, іргесін туған елдің ұстап тұрған, қадірін ата заңның білемісің. Ешкімде мін тағалмайды ерлігіме, дауласып жармаспайды белдігіме. Бойында ата заңның өріліп тұр, даламның кеңдігі де, теңдігі де. Бағынған өз заңына жұмыр қалам, сондықтан
күннен жердің суынбаған, қоғамның сан саласын реттейтін әрбір заң ата заңнан туындаған. Бастайтын болашаққа сан кемелі, осы жол халықтың да нақ сенеді. Халқыма адалмын деп антын ішкен елбасы қолын қойып антын берді. Главный закон страны отмечает сегодня свой день. Его изучили мы, и было совсем не лень. Законы нужно знать, уважать и почитать, и детям любовью привитать. Главное соблюдать, чтобы порядок царил. Должен каждый понять Конституции смысл и закон не приступать. Конституция – закон, где законов тонны тонн. Там права и всех людей, и даже маленьких детей. И там обязанности есть учителей, врачей. Ох, чего уж там и нет, ведь там обязанности всех. Конституция, хоть книга уж большая, но очень нам нужна, ведь Конституция важна, и без нее нам никуда. Степные дали бесконечны, под синевою небосвода зовет суровая природа в ее простор, немую вечность в стране казахского народа выразит душевная беспечность. Ты наилучшее лекарство, моей души большой секрет. Я поклонюсь, скажу рахмет. Мой Казахстан — степное царство, священный край, второй Тибет, земли великое богатство. Любимец пламенного солнца, безумных странников, ветров, простор кочевников, шатров, проезжих с севера, тихонцев, пересечения миров. Земля ракет, земля дом. Хранит тебя твой покровитель, все смотрит пристально с небес, оберегая горы, лес. Казахов землю, степь, обитель, страны больших земных чудес. Он Казахстан хранит, родитель. Құрметті азаматтар, Конституция құнымен құттықтаймын. Есть множество разных законов, но главный, поверьте, один. Его соблюдать непреклонно обязан любой гражданин. Да, он Конституцией назван, и в день ему данный людьми хочу я поздравить граждан, кто чтит законы свои. Dear citizen, we are congratulate you on Constitution Day. Біз біргеміз. Конституция – закон особый, главный для страны и для людей. Каждый должен с нею быть знакомым, жить так будет проще, так нужнее. Поздравляю всех с днем этого закона. Конституция живет уже давно, в ней найдешь ответ на все ты споры, что касается любого, все равно. Ата заңымның анасы болған дәстүрім, ата салтында ғажайып ғұрып жақсырым. Ата бабамның ақ отау алтын бесігі, атамекенім Алладан соңғы бастығым. Шариатымды, ариатымды шаң басып, шаңырақ қалды, шежие сырдан шалқашып. Шала білетін ұлтымның ұлттық тарихын, шалағайлы жүр ата дәстүрден алжасып. Қасиет қалмай, береке болмай істімде, қас дұшпан келіп қасықтап қанымды ішуде. Қасым хандардың қасқа жолынан адасып, қасқырды бол, ұлыдау үрей ішімде.